Беларусь әлі күнге дейін мұнай тұзағынан шыға алмай отыр. Билік өкілдері Ресей мен дауды жақын арада реттейтін талай рет айтқанымен, бұл мәселе әлі шешімін тапқан жоқ. Кремль райынан қайтпай тұр, ал Минск қара алтынды жеткізуге дайын жаңа серіктестерді тапқан мәлімдеді. Беларусь өкілдері мұнайды жеткізу туралы бірнеше мемлекетпен келіссөздер өткізді. Бірақ ешқайсының шарттары көңілінен шыққан жоқ. Бұл іс алыстан шикзат сатып алумен тынбайды. Бар мәселе оны елге қалай жеткізуге тіреліп отыр. Танкерлермен және теміржолмен тасымалдау қосымша шығынға келеді. Ал құбырды пайдалану үшін Мәскеумен қайта келіссөздер жүргізу қажет. Құбырында Беларуське арналған мұнайға бос орын табу Ресейдің құзырында болып отыр. Мы не находимся в России, мы суверенная страна. Біз Ресейге кірмейтін дербес ел болғандықтан мұнайды әлемдік бағамен сатып алуға тиіс екеніміз анық. Экономикамызды қайта құруды аяқтаған жоқпыз. Сол себептен бұл жағдай бізге ауыр тиеді. Отынның осы түрінің қымбаттауы экономикамыздың бүкіл салаларында шығындардың артуына келеді. Сол себептен Беларусьтегі қазіргі жағдай күрделі. Екі ел арасындағы дау өткен жылдың соңында басталды. Ресей мұнай саласында салық маневрін өткізгеннен кейін Беларусь үшін қара алтын бағасы едәуір қымбаттады. Осыған байланысты Мәскеуден өтемақы талап еткен Беларусь өз жағынан да қысым жасау құралын тапты. Мұнай қалдықтары мен құбырды ластағанын айыптап, өз аумағы арқылы ресейлік мұнай транзитін доғаралатынын ескертті. Соңғы бірнеше жылда Ресейден Беларуське шикізат жеткізу шарттары қиындап, мұнай бағасы қымбаттады. Негізінде бүгіннің өзінде Ресей мұнайының құны әлемдік бағаның 80-90% құрайды. Кейде тап сол деңгейге жетеді. Сондықтан мұны қазір арзан деп атауға болмайды. Беларусь үкіметі қара алтынды Қазақстаннан сатып алу мүмкіндігін де қарастырып отыр. Алайда бұл жағдайда шикізат теміржолмен тасымалданады. Ал бұл құбырмен айдаудан гөрі едәуір қымбат. Нәтижесінде мұнай жеткізу туралы әлі ешкіммен келісім жасалған жоқ. Ал бейресми мәлімет бойынша Беларусь мұнай өңдеу зауыттарында тек бір айға жететін шикізат қоры қалды. Жуырда Минск Норвегиядан 86 мың тонна мұнай сатып алды. Алайда жылына 24 миллион тонна шикізат өңдейтін ел үшін ол ұзаққа жетпейді. Сарапшылардың пікірінше бұл Мәскеуге қысым жасауға бағытталған қадам болды. Демек, ақырында Беларусь үкіметіне Ресеймен қайта келіссөздер бастауға тура келеді. Ғани Мұқаш, Дмитрий Лукша, Константин Никаноров, Хабар 24, Беларусь.